Сәлеметсіздер ме? Бүгін мен томат соғында ассорти жабатын боламын. Қызанақ, қырыққабат, қиярдан ассорти жабатын. Томат соғын қалай дайындағанымды алдындағы видеодан көрсеңіздер болады. Қызанақты ет тартқыштан өткізіп, сүзіп аламын. Сөйтіп кастрөлге құйып, томат соғымды 30 минут қайнатамын. Томат соғым қайнап жатқан кезде алдын ала жуып тазаланған керекті заттарымның бәрін банкіге салып дайындаймын. Лавр жапырағы, сарымсақ, хрен, укроп, болгар бұрышы, ашты бұрыш, қырыққабат, қызанақ, қияр, осылардың бәрін алдын ала дайындап аламын. Алдын ала буланған банкіме осы заттарды салып толтыратын боламын. Банкіме хрен, укроп, сарымсақ салдым. Лавр жапырағын, ашты бұрыш және болгар бұрышын салдым. Енді қырыққабат, қияр, қызанақтарды саламын. Өз қалауларыңыз бойынша салсаңыздар болады. Мен бірінші қырыққабатты салдым, сөйтіп кезекпен кезек салып, банкілерімді толтырып аламын. Банкілерімді толтырдым. Енді осының үстіне қайнап тұрған ыстық суымды құямын. Толтырып ыстық су құямын. Менімен бірге болыңыздар, видеоны соңына дейін көріңіздер. Оны барлық банкілерімді ыстық су құйып алдым, қақпағын жауып, 15-20 минутқа қойып қоямын. 15-20 минут өткен соң суын төгіп тастаймын. Енді мен бүгін 2 литрлік банкіге жауып жатырмын. 2 литрлік банкіге 2 ас қасық қатты толмаған тұз саламын. Және 1 ас қасық қатты толтырмай шекер саламын. Мен мына жерде шекерім видеода көрінбей қалды. 1 ас қасық шекер салыңыздар. Және қара горошек салсаңыздар болады. Толтырып алған банкілерімнің үстіне қатты қайнап тұрған томат соғымды құямын. Томат соғымның арасында кішкене дәнектері кетті, ол ештеңе етпеді. Осылай толтырып құйып аламын. Енді жаппай тұрып, томат құйғаннан кейін үстіне кішкене шай қасықпен уксус 70%-лық эссенцияны құямын. Кішкене шай қасықпен жарты шай. Банкілерім бәрін жауып алдым. Мінекей осындай керемет болып шықты. Банкілеріңіздің қақпағын жақсылап тексеріп алыңыздар. Жабылған банкілеріңіздің қақпағын төмен қаратып, жылы орап 1 суткаға қоясыздар. 1 суткадан кейін салқын жерге сақтасаңыздар болады. Егер де менің видеом ұнаса, маған подписаться етіп, комментарий жазып, лайк қоюды ұмытпаңыздар.